Асыл Домбыра айтысынан келдік. Тарихтағы алғаш рет 48 ақын қатысқан айтыс. Тарихтағы сирек болатын, сахнада жеребімен көрермендер таңдаған айтыс. Кімнен кім айтсаң ешкім білмейді. Қазір мына жәшікті сұрадың атшын жалдыған, залдан көрермендер шығып, екі ақынның ата тегін алып шықса, оның үшінде қолмаған айтыс жасайды. Қалай өтті? Соны сіздерге қысқаша қорытындылап өтуді жөн көрдім. Тарихтағы алғаш рет өткен Асыл Домбыра айтысын Таскредит компаниясының демеушілігімен, жыршы термешілер одағының ұйымдастыруымен өтуде. Айтыстың бір ерекшелігі, бұл айтыс бір рет өткеннен кейін тоқтамайды. Бұл Алтын Домбыра айтысының жалғасы іспетті Асыл Домбыра деген атауменен көрерменге жол тартты. Алты ақыннан қатысып және олардан іріктелген ақындар ғана ақтық мәреге бармақ. Ал бүгінде А тобындағы 16 ақын қатысты. Олардың сахнада жеребімен тартылған айтысы қалай болды? Бірге қарайық. Сахнаға бірінші жұп болып Мейірбек Сұлтанхан менен Марат Ахметов шықты. Мейірбек Сұлтанхан жүріп алды. Төрелік жанкен полковник мен Досым, кім шығатын? Марат Ахметов Ақтөбеден. Бүгінгі 70 жасың құтты болсын, желмаядай, асандай желмая мен желген ерім. О, армысың Марат ақын Ахметов. Әлиядай мерген қыздың жерлесе інісі едің. Күн ұлғыда бірінші боп мен шығамын. Көрермен мен дегенде жан алғышақ. Тағы да алғаш болып шығып қалдым. Вакцина салдыратын адам болса. Карантиннен кейін топқа түскен кезде тосырқап, сөздері шашылып, ақындардың абдырап қалуы да кешірімді жағдай деп санаймыз. Екінші айналымнан бастап, бірақ ақындар өз-өздерін қолға алды. Ай, былтырғы жыл болып еді Абай жылы, жарысып жақ қоқылған талай жыры. Абаймен жағалас Алматы да өтіп жатты Жанболат Мамай жылы. Бұл айтыстың бір ерекшелігі жеребімен сахнада жұптаудан бөлек, бұл айтыс Жүрсін Ермановтың 70 жылдық мерейтойына арналды. Сондықтан Жүрсін Ерманов жайлы, оның айтысқа сіңірген еңбегі жайлы көптеген әсерлі шумақтарда айтылды. Ермановтың еңбегін таусалмаймыз, елу ақын жабылып жүреткенмен айқаяқы. Ел қалып, құрметтеген, қадірлеген Ерманов, қазағының халық ақыны. Өмірде еңбегіңмен өлеңіне баға берді қаламгерлер ардақыны. Үнімді мен өзімше қоса кетсем, бұл жүгі руханияттың хан батыры. Бәрібір бұл алмайды Жүрсін Ерман, қапшақтың ұл тапса да бар қатыны. Қолымда болса сыйлай салар едім өзіңе аруғалы Алматыны. Кеңіген кезінде сәл арқа бастың, айтыспен құшағыңды алқаға аштың. Жетпіске жүген күнде тола бермес, атынан алғыс айттым алталаштың. Алғыс анаңа, алғыс бабаңа, алғыс Жүрсін ағама. Алғыс еліме, алғыс еріме, алғыс көрерменіме. Осы менен айтысты доғарайық, мәкең сонда ерлікке барғалы тұр. Қонайып бағимаған Алматыны ұстазына ұстата салғалы тұр. Мен емес айтар сөзден тоқыраған, қиын ғой
Kırılır şirkin soğur adam. Larizağı Taşkende kıyam degen, on jağında jürsündöy otur adam. Sözümden kate izdep, övre olar, gülümün yırmanıptın, okumağan ayı. Ol, şındık ben görüm senge şınşıl kısap. Kızıl tül körünbedi kılışın kısap. Osu menen aytısı oyak ayaktayık. Kaytesin tından türen tılsımdı sap. Ekevimiz tül tabalmay kettik avdim. Лариса мен жолқан жүрсін Мұсабай. Бұл жұптан келесі айтысқа Мейірбек Сұлтанхан жолдама алды. Мейірбек Сұлтанханның Жүрсін Ермановтың еңбегі жайлы мына бір керемет шумақтарын қараңыздар. Айтысымды өзіңсің Жамбыл мен Нартай жар салған, Мәскеуге де ап барған, әмірелер ән салған, Парижге де ап барған. Айтыс үшін сан жылдар сайтанның да тілін таптың деп кей кезде жүген мақтанған. Өткен жолы сайлауда өтемін деп өте алмай, өкінішін кейде ақтарған. Сайлаудың тілі қиынау, сайтанның тілін тапқаннан. Сайлаудың тілін табу, сайтанның тілін табудан да қиын шығар әрине. Оны тауып жүрген біздің депутаттардың да шын менге бір өнері бар шығар. Үші жұп болып, Өнербек Дәулекенов пен Айтбек Тұрсынбаев шықты. Қараздың ағына, Айтбек, Сүрбек Дәулекенов, адырау. Өнербек Дәулекенов өзінің айтысқа қанша жылдан бері армандап келіп енді қосылғанын Жүрсін Ерманға алғысын айта келе. Деген еңбегіңе күл аласың, Уажыңға бағаң биік шындарасың. Кісіні көзінше көп мақтамаушы ем, алдай сәтте қалай құр қаласың. Өзеуреп өз өзімді ұсынбадым, өзіңіз шақырдыңыз, арманым жоқ әгегім, әгегім. Айтбек Тұрсынбаевқа ақындардың мықты ақындардың тізімін көріп, сен секілді осал ақынның бар екенін білгенде қуанып кеттім деп кезегін берді. Шетінен топтан озған кіл жүйріктер, тастаған біраз шыңды бағындырып, солардың арасынан сен шыққанда мәз болдым кәдімгідей жаным кіріп. Әйгілі ақындардың арасында әлсіздеу бір ағынның барын біліп, әгегім, әгегім. Ал Айтбек Тұрсынбаев болса, сен мені осал деп қалма, мүмкін сен менен жеңіліп қайтатын шығарсың деген ой тастады. Бастап алып айтыстан қайтарайын, оу жағындырып, оу жағындырып. Әрине, бұл сондай болды. Айтбек Тұрсынбаев келесі кезеңге өтті. Және үшінші жұп болып сахнаға Ержан Әміров пен Қалижан Білдашев шықты. Қалижан Білдашев шығып, Ержан Әміров қыздарда. Алдыңғы екі жұптан шын мәнінде ұйқылары кеп отырған жұрт осы үшінші жұпта ояна бастады. Себебі Қалижан Білдашевтің адамды оятып жіберетін, жерді сілкіндіріп, рухыңды көтеріп жіберетін сондай бір дауысы халықты бірден оятып көзін ашты. Айдат айтқан патшаға да төреге де, домбырам барды айтсын көнереме. Алтын еді ал бүгін асыл болды, құны да өсіп жатыр келе-келе.
Және мен сені керегеге байлап тұрып сабаймын. Егер де менен жеңіліп қалатын болсаң, обалың жүрсін менен жеребеді деп, бірден Ержан әмірікке бас салды. Оң жағымнан ұрынсаң ұстаймын да байлап қойып сабаймын бөренеге. Сол жағымнан ұрынсаң тер шығармай теріңді сылып ілем керегеге. Жел жағымнан ұрынсаң лап еткізіп от дегендей қыламын шөмелеге. Қолыңнан келсе мені сен даяма, қол сал қорам сақтағы жебеңе де. Ал егер олай бұлай болып жатсаң, обалың жүрсін менен жеребеге. Алдыңғы екі сыпай айтысты көрген халық бірден бұндай тосын жағдайды қабылдай алмай есеңгіреп қалды. Ал Ержан әміріп те өзінің оңай олжа емес екендігін білдіріп, мұндай қатыгездікті жан тілемес, байлап қойып сабасаң сабай бергін. Ел жұртын беріп тұрса жалпы кеңес, өрінеге байлап қойып ел сабаған, қубасын бір жан салдан артық емес ай. Бірінші және екінші айналымда кезегінде өте қызықты тартысты өтті деп айтуға болады. Осыдан 4-5 жылдай бұрынырақ, есіңе сол кез түссе күліп тұрсың. Сен осы Алматыға келіп едің, қалекен бетін бермен бұрып тұрсың. Театрға жұмысқа қабылданып деп еді өзіңе рухты ұлық болсың. Бір жыл жетпей қуылдың театрдан, назарды осы жайға бұрып тұрсың. Қалеке, мына сені түсінбедім. Ержанға қарап сәлпәл жүріп тұрсың. Қуылып кетіп едің бір кездері, театрға қайбетіңмен кіріп тұрсың. Қайбетіңмен шықтың деп сен отырсың. Мына мені түлеткен қаратауым, бір ғалижанды сыйдырып алады ғой, бар қазақты сыйдырған алатауым ай. Сахнада Ержаннан алмақпысың кегіңді, құрметті Ержаныма келіп отқан айтысып, қалижанда ерімді, қалижан келіп қалдың ба, жекпе-жекке түсем деп, желпініп тұрып жеңіңді, мықтағынның бір едің, кескілескен мен санағын, кес алмай кеткен жолыңды. Талқан қылсаң да қақ бөліп, айтыста бүгін темірді, түсіндірейін жолымды, қыпшақтың менде баласым. Жүрсің дейін көкемнен алып өскенмін мол үлгі, ал кезегінді берейін, бір әуселеңді көрейін. Үзіліп алға шықпасаң, үздігі батқан сұр жебен үзіп өтеді биліктің дауайы. Мен сені отқан жоқпын күштеп анық, өзіңге білінесің тіскен ағып. Ер жігіт еңсесін тіктеп тұрушы еді, айтпай тұрып алдым мен істеп алып. Осымен қош аман бол алатауым, ақынға деген бөле құрметің, сендердің бақтың мен бағың үшін кеудемнің жылып берем жұмыр етін ай. Бұл жұптан Ержан әміріп келесі айналымға өтсе, халыққа жақсы өнерін көрсеткен Қалижан Білдашұлы шырайлы Шымқалаға қайтты. Ал төртінші жұп болып Рүстем Қайыртайұлы мен Ержеңіс Әбді шықты. Ержеңіс Әбдіев Қызылорда, Рүстем Қайыртайұлы Алматы. Халық алтын домбыра иегері, теңеудің шебері Рүстем Қайыртайұлының есімін естігенде бірден серпіліп, тыңдауға, қызықты айтыс көруге дайындалды. Ержеңіс Рүстем, ал енді ең мықты ақындардың жұбы шығып келе жатыр, сергек отырыңыздар. Бірақ өкінішке орай қызық айтыс шықпады. Дәл бүгін ерекше той өткерген күн, сағынып Рүстем досты көптен көрдім. Халық қайта ұйқыға кетті. Себебі екі ақын бір-бірінің оң жамбасына келмеді. Бұл айтыстың негізгі тақырыбы Жүрсін Ерманнан басқа есеп болды. Есептерді өлеңмен жазып жүрсең, айтыста жүргенімнің жемісі ғой. Ақындарын жан жақты тәрбиелеген, бұл да бір Ермановтың жеңісі ғой. Былтыр жылы абай
Абайға айтысы өтті, әлемді сүйсіндірген жыры менен. Сен соның біреуіне қатыспадың, не айтқым келеді түсін мұны менен. Жүгіңнің бұл тойына келе қапсың, математик екенсің шыны менен айқаяқ. Сен дегенің әйгілі математик, есептің халқым сырын ұқпақ қашан. Асқар Жұмәділді айттай мықты болсаң, намаз әлі омашып болып сұхбаттасам, Архимедтің туған жылын сұрай салып, жеңіп кете салам ғой түк таппасам айқаяқ. Тіпті Рүстем Қайыртайұлы Ыбырай Алтынсарин менен Жүрсін Ерманның жасын қосқанда неше болады деген сұрақ қойды. Есептесіп ойнайық ал санама. Ыбырай Алтынсаринді кім білмейді? Қазақтың ағарғанын аңсаған ақ. Ереке саған енді сұрағым бар. Саусағыңды отырғын алсан алап. Ыбырай Алтынсарин мен Ермановтың жасын қоссаң ере есепшім қанша болады айқаяқ. Я, бұған жауап берді. Жүрсін мен Ыбырайдың арасын кеп. Таба алмайсың деп маған кінә қылды. Арасы 180 жыл байқауымша. Ағайын түсінбедім мына кімді. Ержеңіс Әбді өзінің ұстаз екенін қайта-қайта айтуменен болды. Ұстаздардың жағдайын айтты. Осы тұрғыдан ол кісіге бір плюс қоюға болады. Ендеше ұстаз жайлы сөз қозғайын, құлақса бермен қарай жақындаңдар. Президент пен министр қолдағалы, мәртебеміз өсті ғой мақұлдаңдар. Енді бізді мына жайт мазалап жүр, көбейді шала қазақ. Ақылмандар, қазақ мектептерінде білім жоқ деп, менсінбейді көкірегі соқыр жандар. Өзінің баласы мен өзге тілде шүлдірлейтін апым мен папымдар бар. Осындай ата-ананың кесірінен орыс сыныптарында отыр балдар. Алтауы сөз айта алмай балаң ертең ант бере алмай жатса ақырмаңдар. Ұрпақтарым осындай болсын деп бет кешегі Әли хандай атылғандар. Мен үшін ана тілден бен безген қазақ дер едім, отанынан сатылғандар. Азаттықтың қадірін қайдан ұқсын, қазақтыққа түкіріп отырғандарда. Жалпы айтысты қарағанда өте бір тартысты айтыс болды деп айтуға болмайды. Екінші кезеңге, яғни арғарай айтысуға Рүстем Қайыртайұлы жолдама алды. Бесінші жұптың айтысы халыққа бір керемет серпіліс әкелді. Аян Ниязбек өзінің інілік, еркелік, тентектігімен танылса, Төлеген Жаманов сабырлы, салмақты, ағалық ақылыменен халықты тәнті етті. Арқаның кеңдігі секілденген, бұл бізді қуанышқа бөлеген күн. Төбеме шығарып қоймасам да, төріме шығаратын Төлегенмін айын. Әй, мен өзім Жамановпен шыққанымды әйтеуір жақсылыққа жорып тұрмын. Төлегенде ағамыз қасымда бар. Ағамды көргенде өзім қуандым ғой, бақытты бағалайым басымда бар. Сен де мені көргенде қуандым ғой, финалдан келген құсап қосымға бар. Өз өзіңе сенімді бола бермей, бұйырса әнің сенен басым болар. Маған қазір жымитып отқан менен жанарыңда мөлдіреп жасын қалар. Сен елемей отқан мен кішкентай деп құмырсқаның өзінде ашу болар. Тауды да қозғалтқысы келген адам ең бірінші кішкентай тасындалар. Елемеген кішкентай тастың өзі еңгезердей кісінің басын жарар. Аян Ниязбек шыға сала, мен сізге жол бермеймін. А, жол беремін, бірақ ол айтыста емес. Бұдан былай ешкімге жол берместен өзіңнің жүр деп айтып жолыңменен.
осы сөзі қамшы болып тұлпардай дода көрсем тебінгенем. Бүгінгі қарсыласым сіз екен ғой. Езу өлең айтса ерінбеген. Мына мен менсінбей отырсыз-ау өзімнің шықпаған соң кеңіменен. Бірақ ол ағарманың орындалмас, үйткені түйісіп тұр жолың менен. Әніңді жол бөліп деп күтпей-ақ қой. Жасым үлкен болса да сенің менен. Әй, бұдан бұлай енді өзім үлкендерге тек қана автобуста орын беремін. Я, мен тек қана автобуста ғана жол беремін. Яғни менен үмітіңіз үзіңіз, мен бұл жолы бет жүзің демей, жасың демей айтсамын деп бірден шешім қабылдап, жаманықпен айтысып тұрғанын жақсылыққа жоритынын айтып өтті. Сонымен қатар Төлеген Жамановтың жылқышы екенін есіне салып, парламентте заң қуып жүретін жасыңда, пазенда да мал қуып жүргеніңіз, не қылғаныңыз, енді ат қора емес, ақ ордаға қарай келсеңізші, қатарластарыңыздың бәрі соған талпынып жатыр деп сөз тастап еді. Жылқыны жалғыз өзің бағып жүрсіз. Ақ ордада жүретін уақытта ағасы ат қорада лағып жүрсіз. Әй, парламентте заң құрып отпайсыз ба? Пазендада мал қуып не ағып жүрсіз? Төлеген Жаманов болса, сол ағордаңды қамдап отырған ауыл емес пе? Мен ауылдан қайда барам? Ауыл бүкіл алаштың тірегі, қан тамыры деген ойын айтты. Мен солай туған жерге кетіп қалдым, дәуірдің даусын естіп жылқылардан. Азаматқа тұратын айбын беріп, қазанатта қазақтың рухы қалған ай. Және ауылдағы өндірісті дамыту, ауылдағы тіпті ауыл шаруашылығын дамыту туралы сөз қозғап, билікті осыған көңіл бөлуге шақырды. 30 жыл болды орыстан бөлінгелі, ешияр кезің келді енді алашым. Тәуелсіз ел болсаң да әлі күнге тамағын сырттан алған сен ба анасың. Қырғыз бен Қытай тігіп киіміңді өзгенің өңешіне жем боласың. Дәлелсіз сөйлемейтін ақын едім, сенбесе киіміне ел қарасын. Шикізатқа сүйенген елге айналдық, келімсекке қаздырған кердаласын. Ен байлықтың үстінде отырсаң да, жарымай жүргеніңе жер боласың. Отандық өндірісің өспей қалса, сен қалай өзгелермен тең боласың. Сондықтан бұл қазаққа кәсіп керек, кәсіпсіз нәсібіңнен кем қаласың. Тамағыңды тасысаң шекарадан, сен сонда қандай азат ел боласың. Яғни бір кемшіліктерді айтты. Ал Аян Незбеков болса, аға, сіз неге кемшілікті ғана көресіз? Бізде жақсылық, артықшылықтар да бар ғой. Қара нанғазар болып отқан қазақ жоқ. Шетелдік кафелерге кіріп жүрміз, шетелдік көліктерді мініп жүрміз деп әкелді. Әйтеуір жаман жақтың бәрін айттың. Бірақ бұған ақиқат шын деріміз. Мендеңді мен бірақ жақсылықты айтайыншы, алдыңа келмейді ғой күндеріңіз. Қарананға зар болған тазағаз ғой, шетелдік мейрамхана кіргеніміз. Шекеміз шылқыған соншалықты, шетелдік көлік болды мінгеніміз. Ал Төлеген Жаманов болса, сен білесің бе, сол шетелдік кафелеріңе тамақты беріп отырған ауыл деп жүйеге шықты. Шетелдік мейрамхана барам дейсің, соларды жағалайтын ау жасым едің. Сол жерге ет пен сүтті біз береміз, шеңберінен шықпасың қашып оның. Аян Незбектің болашағынан өте көп үміт күттіретін ақын екенін байқауға болады. Оның түйіндері өте керемет болды. Тыңдайық. Батпа, мәжілістен бір орын бермейтіндей ақындар қотыратпа, соқыратпа. Әй, доллар ұстап жүргендер ақылды да, домбыра ұстап жүргендер ақымақ па? Ә,
ruhani baylık diyelim tonat bayık, kazba baylığımızdı tonatkanday. Әйтпесе байқайсыңба соңғы заңдар ұмыт деп жатқансыңды жаратқандай. Әй, біздерді жаһандану саясаты жаһаннамға жетелеп баратқандай. Рас бола тұра осындай керемет шумақтарды айту бұл өте құптарлық жағдай. Аянға бір қол шапақтап қояйық. Ал бізде 6-шы жұп болып әрине ол Аспанбек Шуғатаев пенен Жансая Мусина шықты. Жансая Мусина қазақ әншілерінің жұлдызы. Аспанбек Шуғатаев. Аспанбек еркексің ғой, бастан жүре. Осы жұп шыққан кезде халық ештеңе айтпастан ол жаққа қол шапалақтай бастады және бір керемет айтыс күтті. Ол шықты. Аспанбек шыға сала: "Оу, Жансая, сұлулардың ізі екенсің. Аспанбектің әр сөзін күзетерсің. Кеше ғана жүкеңнің тойы болды. Ақжайық қараралас мұз екенсің. Тойға келмей қалдың ғой сен кешігіп. Сағыныштан сарғайған күз екенсің. Ұшағыңда кешігіп күйеуіңдей. Өзің бір уайымдаған жүз екенсің, ұшақ пенен ұшаққа айналайын, аузының салымы жоқ қыз екенсің ай." Шансая болса: "Аспандай, сен өзі жалғас едің ірілердің, санатын толықтырған тірілердің. Айтысқа келгенімде Алматыға жеребе жұп қылғасын біргермін. Оралдан ұшпай қалған ұшақты айттың, ал оған неге сонша түңілермін. Әйтеуір бір ұшаққа іліктім ғой, түбінде құшаққа да ілігермін. Деп керемет жауап берді. Сонымен қатар бұл жерде қоғамдық елдің проблемалары да айтылды. Соны тыңдап көрейік. "Мен айтып отқаным ақ тілегі ғой елдің де. Ал құтты болсын жұмысың, парызы осы елдің де. Жұрттар құсап қолыңды салып қойып тендірге, жемқорлар құсап жеп жүрме. Бірге болып еліңмен бәйгеден бірге кем жүрде. Нешін келдің бұл жерге, қазағымның өнерін дамыту үшін келдің бе? Асырген өнерпаздарды жарыту үшін келдің бе? Депутат министрлерді қағыту үшін келдің бе? Найтуанның әкесін таныту үшін келдің бе? Не болса да сәтті деп тілеуім осы елдің де. Братан алға деп жүргенде Нұр Отан алға деп жүрме ай. Қашан болар жағдайымыз қалыпты, карантиннен қайманамыз жалықты. Бекшин мырза түске бояп аймақты, бағдаршам қып ойнамасын қалықты. Сақтаныңдар деген менен дүйімге, бір-біріңе жоламаған күйіңде. Сайлау күні дауыс бердік шығырып, вирус қана ұйықтап жатты үйінде. Көптен күткен вакцинасы жеткесін, әкім қара алып жатыр екпесін. Витамин сап көз бояу қып халықтың, ең бастысы құлағынан кетпесін. Өмір өзен ілесеміз аққасын, біреу мақтап мейлі біреу даттасын. Жаңа әліпби бекіпті ғой ақыры, созып-созып бір шешімін тапқасын. Енді соны ант бере алмай ұят қылған, ең бірінші депутаттар жаттасын. Бір маскыны кигіздің, бір маскыны шешкіздің. Қайтейін жұрдым, қайтейін, қазіргі біздің билікке қазақтың бұны 500 мың ай. Өтпей де жоқ қой, ол сұлай терезеге. Бұлы, шығасын ба? Мен бүгін бәтті сені ақшам шығар. Екеуін айтсын, кәрізге жәйін өтті. Бұл жұптан негізі біреу өтіп, біреу қалу керек айтыстың шарты бойынша, бірақ екеуі де керемет айтысқандықтан Асанәлі Әшімов ағамыз екеуіне де ұпай берді. Соныменен екеуі де келесі айналымға өтті.
Сонымен бізде 7-ші жұп. Бұл 7-ші жұп Талғат Мықи менен Айбек деген жас бөрінің айтысы болды. Айбек Жеңісқазин Семейден шығып келе жатқан жас ақын. Осы айтысқа мен аяқ астынан қостым. Бұл жерде бір айта кететін жайт, Айбек Ринат Зайтовтың орнына кірді. Яғни Ринат Зайтов мен көріндім ғой, енді менің артынан ерген інілерімді көрінсін деген ниетпен Семейден шыққан жас бөрі Айбекті орнына қосты. Талғат Мықи орал. Әрине Айбек үмітін ақтады, өзінің мол дайындығыменен, ашық әуеніменен, даусыменен ел көңілінен шыға білді. Тәуекел тартынатын ештеңем жоқ, ертістей үдетейін ағысымды. Аяқ асты айтысқа қосылсам да, аяқ асты етпеймін намысымды. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Талғат Мықиды біз астарлы әзілменен танылған керемет ақын ретінде білеміз. Яғни біз көмектесіп Астанада адам боп кетті емес пе деген сөзі ел есінде қалған болатын. Бірақ осы айтыста Талғат Мықидың бабы келмеді ме, жоқ бағы жанбады ма, кішкене бәсеңдеу болды. Айбек өзінің ерекшелігін, өзінің басымдылығын танытып, осы айтыстан келесі кезеңге өтті. Негіз дауыспен Айбек Жеңісқазин алға қарай озды. Соңғы жоп бұл Шалқарбай Ізбасаров пенен Рауан Қайдаровтікі болды. Ассалаумағалейкум сәлем бердім, атадын бабам салған ғұрып барда. Қағаздан анықталған қарсыластың қабағы бізге сәлпәл суықтау ма? Бұл да керемет айтыс болды. Шалқарбай Ізбасаровты білесіздер, өзінің стилменен, әзілменен және артмен атакаға шығатын танкі деп Мұхтар Ниязов айтпақшы. Керемет өзінің бір қимылдарыменен халықтың жүрегінен орын алып, екінші кезеңге өтті. Соңғы кезде жырменен танылып жүрген Рауан Қайдаров бұл жолы шапты, бірақ Шалқарбайға қарағанда кішкене бәсеңдеу болып, келесі айтысқа қатыспайтын болды. Асыл домбыра айтысы осылай өтті. Негізі 16 ақыннан 8 ақын екінші айналымға өту керек болған, бірақ қазылардың шешімімен 9 ақын өтті. Ақындарға көңіл бөле жүріңіздер, айтысмаса арнасына жазылыңыз, инстаграмда айтысмаса парақшасына жазылыңыз. Сіздермен бірге болған Саяш ақын, көріскенше сау саламат болыңыз.